Идеялар, жобалар, және жаңа бастамалар ынтымақтастығы. Ермағанбет Бүлікбаев Новгород облысының делегациясымен кездесті. Кездесуде сауда, экономикалық және мәдени гуманитарлық салалардағы өзара іс-қимыл мүмкіндіктері талқыланды. Толығырақ сюжеттен көріңіздер. Бүкіл Ресей Федерациясы үшін Қазақстан мен ынтымақтастық үлкен басымдық болып табылады деп атап өтті Новгород облысы губернаторының бірінші орынбасары Евгений Богданов. Бұл білім, мәдениет, спорт және экономика сондай-ақ өңірлік ынтымақтастыққа қатысты екенін атап өтті. Для нас прежде всего, наверное, важно развитие. Біз үшін ең алдымен экономиканы дамыту маңызды. Біздің аймақ 10 жыл үлкен емес. 600 мың халық бар. Жалпы қарайтын болсақ, бізде газ бен мұнай жоқ. Бірақ аймақтың өнеркәсібі әр тараптандырылған. Аймағымыз солтүстік батыстағы минералды тыңайтқыштардың ең ірі өндірушісі болып табылады. Сондай-ақ машина жасау, мұнай газ өнеркәсібі, атом станцияларына арналған бекіткіш арматура өндірісі, радиоэлектроника, тамақ өнеркәсібі және ауыл шаруашылығы жоғары деңгейде дамыған. Қазір Новгород облысының инфрақұрылымында екі басымдық бар. Бұл ұлы Новгород маңында өтетін жоғары жылдамдықты магистральдың құрылысы. Оның арқасында тұрғындар Мәскеуге 1,5 сағат ішінде, ал солтүстік Астанаға 30 минут ішінде баратын арнай экономикалық аймақ салады. Мы можем даже и не различать, кто у нас. Біз өте тығыз жұмыс жасаймыз және біздің жетекшілер оны жақсы білет. Олардың жиі кездесулері, қарым-қатынастары орын алып жатады. Бізде ресейлік капиталдың қатысуымен жүзеге асырып жатқан ірі жобалар да бар. Сонымен қатар біз сауда ынтымақтастығына әрқашан дайынбыз. Біздің облыстарымыздың жалпы экономикасы өте ұқсас. Қарағанды облысы Ресей өңірлерімен 30-дан астам келісім жасасқан. Аймақта ресейлік капиталдың қатысуымен 1200-ден астам ресейлік компания қатысуда. Енді біздің инвестициялық әлеуетіміз Новгород облысындағы инвесторлардың үлесін ескере отырып дамитын болады. Но профиль абсолютно разный, например, одна... Біздің кездесулеріміздің қорытындысы жаңа келісім шарттар мен екі жақты жеткізілімдерге негізделетін болады. Біреуі шикізат, біреуі жабдыққа, енді бірі басқа елдерге экспорттық келісім шарттар бөлігінде. Біздің компаниялардың кооперациялық байланыстары көп. Біз Қарағанды компаниялар тарапынан жылы қарым-қатынасты көріп отырмыз. Біз Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында болдық. Онда ресейлік үлесі бар көптеген ұйымдар жұмыс істейді. Егер қарағандылық компаниялар Новгородта жұмыс істегісі келсе, біз олар үшін барлық жағдайды жасаймыз. Кездесу екі жақ тараптыны келісіммен аяқталды. Шараның барша қатысушыларын ынтымақтастықтың жалғасатынына сенет және нығаят деп үміттенет. Өйткені жаңа бастамалар көп және олардың барлыға Қарағанды облысының кәсіпкерлеріне қатысты. Өз кезегінде Новгород тарапы кез келген бірлескен жобаны қолдауға дайын. Диас Елемес, Зұлқарнай Смахаев, Николай Шевелев, 5-ші арна.